Қазақстан футзалының барлық матчын тікелей эфирде qfutbol.kz сайтында тегін көр. Smart TV немесе смартфоныңа қосымшаны жүктеп qfutbol.kz-те қосылып, футзалды тамашала. Армысыздар, құрметті жанкүйерлер, футзалдан Қазақстан чемпионатындағы кезекті ойын күні Аят пен Қайрат арасындағы бәсекені назарларыңызға ұсынамыз. Кеше екі команда кездесті және 4-1 есебімен жеңіске Аят алаң иелері жеңіске жетті. Тамаша матч өткізді. Сөйтіп Василий Смолиннің шәкірттері кеше көпшілік таңғалдырып деуге болады, күтпеген нәтиже тіркеді. Қайрат маусымда екінші рет жеңіліп отыр. Тұрақты чемпионатта сөйтіп Қайрат Семей командасына жақсы мүмкіндік сыйлап отыр деп айтуға болады. Еселесе Сағындықов 29 минутта тағы бір гол соқты. Одан кейін Леандриньоның мергендікі көзге шалынды. Қайрат сапында Алисон Невес қана бір гол соқты. Осылайша Денис Занотто, Жулия Занотто жақсы пас беріп отыр. Қайырбай доп тоқтатпай қақпаға тепті. Невес! Алисон Невес есеп ашты міне. Қандай қателік Аят командасының өрескел қателігін тамаша пайдаланды. Кешірілмейді бұндай қателік әрине. Алисон Невес қарсыласты жазалады. Ереже бұзылғандай көрінді бір қарағанда. Невес бар, қақпаға жақын Отания тұр. Занотто. Міне жақсы пас, Алисон Невес! Есеп 0-2. Невес қатарынан екінші гол соғып отыр, дубль авторы. Денер жоқ кезде есесіне Невес бар. Қайратта қақпаға соққы және гол, қараңыздар, қандай гол! Маринкович! Мұнандай допты қайтару тіпті мүмкін емес. Қақпашыда түк істей алмады қазір. Топқа ұмтылған да жоқ. Тамаша соққы, қараңыздар. Фантастика! Олимпиад футзалды белсенді дамытып қана қоймай, жаңа жоспарларды жүзеге асыруға жаңа мүмкіндіктер беретін компания. Қақпаға соққы, гол! Гол, Невес! Алисон Невес хет-трик. Бір өзі соғып жатыр қазір Қайраттың голдарын. Жаңа Маринковичтің голына жауап берді дәл осындай әдемі соққымен. Алдап өтуге тырысты Леандриньоны. Артқа қарай ақыры пас берді. Бұл жақта Занотто бар. Денистің соққысы! Денис! Тағы да гол соғып отыр. Міне керемет, бұл қақпашы бұған дейді гол соққан. Тамаша соққымен есепті өзгертті. Кешегі есеп тіркелмейді. Кешегі есептің айнадағы көрінісі болмайды. Өйткені Алисон Невес болды. Тура сол кешегі есеп, бірақ бұл жолы жеңімпаз басқа команда. Жеңімпаз қонақ команда Қайрат. 4-1 Алисон Невес хет-трик жасады. Қайраттың ұпай саны 94-ке жетті. Семей 90 ұпай, бірақ Семей екі ойын өткізеді Атырау мен сырт алаңда, сондықтан турнир кестесінде өзгеріс болып қалуы мүмкін негізі. Қазақстан футзалының барлық матчын тікелей эфирде qfutbol.kz сайтында тегін көр. Smart TV немесе смартфоныңа қосымшаны жүктеп qfutbol.kz-те қосылып, футзалды тамашала.